Армысыздар, ТТК Қыргек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Мәжілістің 6-шы шақырылымы жылды қорытындылады. Адвокаттың гонорарын төмендету үшін мәжіліс адвокаттық қызмет туралы заң жобасын мақұлдады. Мәжілістің 6-шы шақырылымы жылды қорытындылады. Палата төрағасы Нұрлан Нығматулиннің мәлімдеуінше, осы шақырылым барысында парламент палаталарының 23 бірлескен отырысы өтіп, мәжілісте 1208 мәселе қаралған, 186 жалпы отырысы болыпты. Осы уақыт ішінде палатаның қарауында 487 заң жобасы болып, оның 438-сі қабылданып, сенатқа жолданған. Ал бүгінгі таңда 391 заң жобасына мемлекет басшысы қол қойды. Тағы ерекше айта кететін жағдай, мәжіліс депутаттары осы шақырылымда 60 заң жобасына өздері бастамашы болды. Парламент мәжілісінің 6-шы шақырылымы тышқан жылын қорытындылады. 20-шы жылдағы соңғы жалпы отырысын өткізген мәжілісмендер жаңа жылды қарсы алу шарасына асықты ма, бұл жолы депутаттық сауалда жолдамады. Құрметті әріптестер, сонымен бүгінгі күн тәртіптегі мәселелерін бәрін қарап болдық. Депутаттық сауалдарыңыз бар ма? Жоқ. Бүгін жоқ. Не керек, мәжіліс пандемия барысында халық үшін маңызды деген заңдарды қабылдады. Халық денсаулығы, экологиялық кодекс, әкімшілік рәсімдік кодекс және салық туралы заңдар қаралып, мәжіліспен мақұлданды. Тіпті карантин барысында мәжілісмендер белсенді болып кетті. Төменгі палата депутаттары 60 заң жобасына бастамашы болды. Ерекше айту керек, біздің депутаттық корпус елде қалыптасқан жағдай кезінде де, карантин кезінде де өз жұмысын бір күнге тоқтатқан жоқ. Қайта заманға сай технологияларды пайдаланып, тиімді жұмыс жасадық. Басқа шақырылдармен салыстырғанда мемлекеттік тілді қолдаудың жоғары деңгейі болғаны. Мысалы, жалпы отырыстарда жасалған негізгі баяндамаларымыз 90%, ал қосымша баяндамалар 70% қазақ тілінде жасалды. Палата төрағасының айтуынша, мәжіліс 5 жылда 1150 депутаттық сауал жолдап, тұрғындардан 23700-ге жуық хат алып жауап қайтарған. Айта кету керек, 6-шы шақырылым депутаттары жылы орнымен көпке ұзамай қоштасады, себебі алдағы жылдағы сайлауда қазақстандықтар су жаңа парламентін сайлайды. Әрине, бүгінгі отырған депутаттардың 50% қайта оралуы да мүмкін. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыргек телеарнасы, елордадан. Адвокаттық қызмет үшін төленетін ақы қалтаны көтермей тұр. Адвокаттың гонорарын төмендету үшін мәжіліс адвокаттық қызмет туралы заң жобасын мақұлдады. Бүгінде Қазақстанда адвокаттар тапшы. Соның әсерінен адвокаттың қызметі де қымбат болып тұр. Ал адвокат мәртебесін алуы үшін үміткер бірнеше сатыдан өтіп, орташа есеппен 1 миллион теңге төлеу тиіс. Қазақстанда орташа алғанда бір адвокатқа шаққанда 3900 азаматтан келеді екен, ал дамыған елдерде бір қорғаушыға 300-500 адамнан келеді. Осылайша елде адвокат тапшы, оған қоса қорғаушының қызметі де қалта көтермейді. Қазақстандағы заңгерлердің қызметі жылына 60 доллардан 100 миллионға дейін барады. Адвокаттар алқасының төрағасы Әнуар Түгелдің айтуынша, заңгер мамандығын оқып шыққан түлектер жұмыс таба алмай сандалып жүреді. Көбісі келісімшарт жасауда, арыз шағымды рәсімдеуде сүрініп жатады. Себебі заңгер мамандығына оқыту сапасы да төмен. Сондықтан еңбек өтілі жоқ заңгерлер адвокат болуға бел буып ақша іздейді. Сосында елде мықты адвокат тапшы, қызметі тым қымбат. Жас адвокаттардың мәселесін шешу үшін депутаттар оларға жеңілдік беру керек дейді. Целик поддержки молодых адвокатов. Жас адвокаттарды қорғау мақсатында олардың клиенттер базасының аздығын, ақшаларының жоқтығын ескеріп, оларға жарна құнының 50% ғана төлеуге жеңілдік жасалады. Адвокат болу үшін жоғары заңгерлік білімді меңгеріп, адвокаттар алқасында 6 айдан 1 жылға дейін мерзімді тағылымдамадан өтуі тиіс. Тағылымдама ақылы. Одан әрі адвокат мәртебесін алу үшін бірнеше күрделі рәсімнен өтіп, 1 миллион теңгеге жуық қаржы төлеу қажет. Жарна құнының қымбаттығын адвокаттар алқасы азаматтарды қабылдайтын ғимаратты жалдауға ақша кетеді деп түсіндіреді. Заңда қорғаушыларға дәлелді жинауға құқық беретін өкілеттілігі кеңейтіліп отыр. Адвокаттың сұрауы бойынша сот сараптамасын бекіту мүмкіндік беріледі. Негерек істі болған адамға адвокат жалдау оңай шаруа емес. Сот алдында ақталып шығу үшін гонорары шарықтаған адвокат жалдайтын жағдайы болуы тиіс. Немесе мемлекетті қорғаушыға сенуге тура келеді. Ал жеңілдігі бар азаматтарға адвокаттар тегін қызмет көрсетеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыргек телеарнасы, елордадан.
Қазір шаң ғана жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Жаңа жыл қарсаңында оралдық отбасылар қоныс тойын тойлады. Маңғыстау облыстың 2021 жылға арналған бюджеті бекітілді. Ақтөбе облысында 19-шы ғасырға жататын араб тіліндегі көне кітаптар табылды. Мечта дүкендер желісінде 2020 жылдың ең соңғы жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылады. Аталмыш науқан желтоқсанның 28-інде басталып, 31-іне дейін жалғаспақ. Жеңілдіктер барысында әрбір сатып алынған тауар үшін 20%-дық мерекелік кэшбэк шотыңызға бірден түседі. Арнайы науқан барысында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, ас үйге қажетті техника мен тоңазытқыш, жылу пештері мен ұялы телефондардың алуан түрін сатып алуға болады. Уважаемые жители и гости города, такой кэшбэк не... Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендерінде жеңілдіктер науқанын ұйымдастырамыз. Аталмыш акция 1990-ның 28 мен 31 аралығында болады. Дүкеннен сатып алған тауарға 20%-дық кэшбэк аласыз. Және таңдаған техникаңыздың құнын 2 жылға дейін бөліп төлеуге болады. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайында асыға күтеді. Жаңа жыл қарсаңында оралдық отбасылар қоныс тойын тойлады. Бүгін көпқабатты тұрғын үйдің кілттерін тапсыру рәсімі өтіп, оған облыс әкімі Ғали Есқалиев қатысты. Самал көшесі 98 мекенжайындағы бірнеше көппәтерлік көпқабатты тұрғын үйдің аяқталуын асыға күткендердің бірі Баян Жардемова. Ол осы уақытқа дейін жалдамалы пәтерде тұрып келген, ал бүгін су жаңа екі бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Мемлекеттің мұндай қамқорлығын сезінген ана үшін бұдан асқан бақыт жоқ. Облыс әкімінен бүгін квартира алып жатырмын, қуаныштымын енді. Мынау өткен жылға енді кішкене өкпеміз бар, ауыр жыл болды, бірақ та қазір мынау келіп жатқан жаңа жылда новый үй беріп бізді қуантып отырғанына көп-көп рахмет айтамыз. Құтты болсын бәрімізге де, осында жұғысты болсын деген біледі. Көпшіліктің қуанышына ортақтасып, қоныс той иелерін құттықтаған аймақ басшысы Ғали Есқалиев дағдарысқа қарамастан биыл құрылыс нысандарының еселеніп түскенін айтып, пәтер иелеріне жаңа жылда жақсылық тіледі. Осындай мемлекеттің қолдауын күтіп жүрген кісілерге бүгін пәтерлер сыйлыққа беріледі. Осындай жаңа жылдың алдында тезірек тапсырайық деп, мынандай қиындықтарға қарамастан үйді тапсыру үшін өз ынтасын көрсеткен Отделстрой компаниясына рахмет айтқым келеді. Қала әкімдігінің қызметкерлеріне рахмет айтқым келеді. Барлығы сіздердің игілі қуаныштарыңыз үшін енді жаңа жыл сәтті болсын, отбасылық береке тілеймін баршаңызға. Үйлеріңізде қуаныш пен жақсылық тек салтанат құрсын. Құтты болсын үйлеріңіз. Осылайша 216 отбасы мереке қарсаңында баспаналы болды. Бұл үйгі үрдіс әлде жалғасын табады. Алдағы жылы шаһарда тұрғын үйлер тағы да салынып, пәтер кезегінде тұрғындар қоныс тойларын тойлайтын болады. Оралдықтардың күш жігерінің арқасында, бірлігінің арқасында жақсы нәтижелермен аяқтап жатырмыз. Міне соның бірі айқын айқағы, мына бүгінгі берілгеніп тұрған көп қабатты 216 пәтерлі үй. Бұл жаңа жылдың қарсаңында Орал тұрғындарына арналған біздің құрылысшыларымыздың лайықты тартуы деп есептейміз. Баршаңызды келе жатырған жаңа жылыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтерген 9 қабатты көп пәтерлі тұрғын жайдың құрылыс жұмыстарын СКФ Отделстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асырған. Тұрғын үй кезегінділерге арнайы салынған 216 пәтердің ішінде 1 бөлмелі 144, 2 бөлмелі 72 пәтер бар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Маңғыстау облысының 2021 жылға арналған бюджеті бекітілді. Республикалық бюджеттен бөлінетін трансферттер мен кредиттерді есепке алғанда жергілікті бюджеттің жалпы көлемі 234 миллиард теңгені құрады. Бұл 2020 жылдың бекітілген бюджетімен салыстырғанда 11% жоғары. Маңғыстаулық шенеуніктер келер жылы қай салаға басымдық беруді жоспарлап отыр? Толығырақ өңірдегі меншікті тілшіміз Әсел Тумашқызы тарқатады.
Экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының башысы Марина Әлбекованың айтуынша, жалпы экономикалық және бюджетті жоспарлаудың саясаты өңірдің тұрақты әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етуге бағытталған 2021-2025 жылдарға арналған жаңа бағдарлама әзірленді. Орталық деңгейде базалық индикатор тізімі бекітілгеннен кейін облыстық мәслихат сессиямен мақұлданатын болады. Сақталған бағдарлама халықтың өмір сапасына әсер ететін проблемаларын шешуге бағытталған, әр саланың даму бойынша индикаторлар белгіленді. Екіншіден, жалпы өңір экономикасының негізгі салалары мыналар болып табылады. Өнеркәсіп 53%, көлік және қоймалау 7,7%, жылжымайтын көлікпен жасалатын операциялар 7,7%, құрылыс 4,1%, көтерме және бөлшек сауда 3,8%, басқалар 22,7%. Осы салалар жалпы өңірлік өнімді құрайды. Келер жылы ауылдық елді мекендердің дамуына басты назар аударылады. 2021 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша екі ауылға құны 1,8 миллиард теңге болатын 15 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде бүгінгі күнге 8 ауылға 63 жобаға 5,3 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Олар 7 әлеуметтік инфрақұрылымдық жобалар, 8 тұрғын үйді коммуналдық шаруашылық және 48 көліктік инфрақұрылым объектілерінің құрылыстары мен орта жөндеу жұмыстары. Тұтастай алғанда өңірдегі бюджет саясаты мемлекеттік бағдарламалар арқылы іске асырылады. Мысалы, білім беруді, денсаулық сақтауды дамыту мемлекеттік бағдарламалардың аясында мұғалімдердің еңбекақы өсімін, вакциналар сатып алуды қамтамасыз етуді көздейді. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК42 телеарнасы, Маңғыстаудан. Ақтөбе облысында 19-шы ғасырға жататын араб тіліндегі көне кітаптар табылды. Бүгін журналистерге облыстық тарихи өлкетану мұражайында бірегей жәдігер көрсетілді. Құнды кітаптар жайлы келесі бейне материалда. Хромтау ауданы Тасөткел ауылы маңындағы Қарамола зиратында көне кітаптармен түйіншек табылды. Ол жерлеу орындарының бірінде 1963 жылғы кеңестік газетке оралып жасырылған. Табылған заттарды араб графикасы бойынша мамандар зерттеді. Кітаптардың барлығы діни тақырыпта. Мұражай қызметкерлерінің айтуынша кітаптардың тарихи құндылығы бар. Сондықтан қуғын-сүргінге ұшырағандар оны далада жасырған болуы мүмкін. Алып шыққаннан кейін жаңағы Нұрмешіттің имамы еріктеген азамат қарап кітаптың жаңағыдай осындай фих деген кітап екенін бірден білді. Сосын және бірнеше кітап екенін айтты. Сонымен сол кітапты алып осы жаққа келгеннен кейін кеше презентация болды жаңағы рухани музейде. Сол жерде айтылғандай мына төрт кітап болып шықты. Міне төртке бөлген төрт кітап. Бұл төрт кітапты жымдастырып бір белгісіз бір адам 63 жылдың шамасында мына кітапты 63 жылдың шамасында көмген, себебі бұны сыртын ораған газет 63 жылы шыққан екен. Кітаптар қатты бүлінген және монолитті блокқа айналған. Мамандар оны тазалап қана қоймай, беттерді бөлуге тырысу керек. Қайта қалпына келтірілген соң бірегей экспонаттар облыстық тарихи өлкетану мұражайы жанындағы руханият көрме залына қойылады. Онда бірегей жәдігерлермен барлық келушілер таныса алады. Айдана Моллинқызы, Жомарт Құдайбергенов, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы, Ақтөбеден. 2020 жылы әлемдік коронавирус пандемиясы бизнес субъектілерінің тақырға отыруымен тарихта қалмақ. Әуе тасымалы, туризм, тасымалдау саласы, мейрамхана, қонақ үй желілері жұмыссыз қалды. Жалпы өңірде 42 мың жеке кәсіпкер тіркелген, оның 40 мыңдайы шағын және орта бизнес өкілдері. Осы бизнес субъектілерінің 12 мыңдайы карантин шектеулеріне байланысты жұмысынан қағылған. Әлі күнге дейін кинотеатр, тойханалар қаңырап бос тұр. Коронавирус пандемиясының кесірінен қызметіне орала алмай отырған кәсіпкерлер көп. Әсіресе биыл тойхана иелері қып-қызыл шығынға батқан. Наурыздан бері жұмыс жасай алмай отырған жандар енді несие берешегін өтеу үшін алтын бұйымдар мен банкет залындағы жиһаздарын сатып жатқанын айтады. Наурыз айында тоқтады, содан бері қарай осы күнге дейін бізге жұмыс істеуге рұқсат бермей жатыр. Енді мысалы бір айда 4 несиеміз бар төлейтін, коммуналдық услугымыз бар. Енді жоғарыдан үкіметтен ешқандай қолдау болмай жатыр бізге. Енді осы кредиттер төлеу үшін сатпаған затымыз қалған жоқ.
ломбардқа алтындарымыз тапсырдық. Ол тапсырған сумма тек қана 2 айдың кредитін төлеуге жетті. Атамекен кәсіпкерлер палатасының мамандары карантин шектеулеріне байланысты қиын жағдайға тап болған бизнес субъектілермен бірге жұмыстанып жатқандығын айтады. Мүлдем таба алмай жатқан кәсіпкерлер, оны айтып тұрғаныңыз мына банкет жүргізетін кәсіпкерлер және те кинотеатрлар. Олар бүгінгінде бізбен бірге жұмыс, бізбен бірге біздің орталық аппаратқа, акимат пен соларға қалай қолдау көрсететінін бірге қарастырып жүрміз. Бүгінгінге әлге шешім жоқ. Тойхана иелерінен бөлек коронавирус пандемиясынан зардап шегіп отырған саланың бірі кинотеатрлар желісі. Олар өз жұмысын елімізде төтенше жағдай жарияланған кезде тоқтатты. Бірақ кейбір өңірлерде кинотеатрлар жұмысқа күзде кірісті. Тіпті жаңа жылдың қарсаңында нұрсұлтандық кәсіпорындар да қызметіне қайта оралды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақ-Рейек телеарнасы. Салық санын қысқартып, міндетті төлемдерді оңтайландыру. Нұр Отан партиясы алға қойған сайлау алды бағдарламасында осындай жоспарларды енгізіп отыр. Үгіт-насихат жұмыстары кезінде шағын және орта бизнес өкілдерімен кездескен партия кандидаттары аталмыш сала бойынша алға қойған мақсаттарымен бөлісті. Нұр Отан партиясы атынан қалалық мәслихат депутаттығына үміткерлер кәсіпкерлікті дамытуда заңсыз тексерістерге тосқауыл қоюдың ауадайға жетін атап өтті. Сайлауалды бағдарламада көрсетілген осы бағыттағы жоспарларды қаладағы сауда үйлердің біріндегі кәсіпкерлерге таныстырып, олардың өз тараптарынан тағы қандай қосып аларлары барын тыңдады. Мы не та партия, которая сегодня пришли на выборы. Біз бүгін ғана пайда болып, сайлау алдында уәдені үйіп төгетін партия емеспіз. Мүмкін емес сөздер айтып жатырған жоқпыз. Шынайы қолдан келетін жоспарлармен бөлісіп отырмыз. Сайлау бағдарламасын әр азаматқа лайықты өмір деп атадық. Әлеуметтік маңызды тауарларды өндірушілер үшін қосымша құн салығын азайту және 50 мың азаматқа өз ісін ашуға шағын несиелер беру сынды мәселелерді нұротандықтар жоғары мінберден көтеріп шешуді көздеп отырғандарын мәлімдеді. Представитель малого среднего бизнеса. Шағын және орта бизнес өкілі ретінде кәсіпкерлік саласын қолдаудың басым тұсы Нұр Отан партиясы бағдарламасымен жүзеге асқанын білесіздер. Соның ішінде шағын пайызбен аз несиелеу мәселесі. Сайлауға қатысыңыздар. Нұр Отан партиясы қала тұрғындарын 10 қаңтарда өтетін сайлаудан тыс қалмай азаматтық белсенділік танытуға шақырады. Эльмира Рахмешева, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК Ақ-Рейек телеарнасы. Бүгін Ақжол демократиялық партиясының ұйымдастыруымен қысқа спорттық ойындардан шаңғы додасы ұйымдастырылды. Шаңғы арқылы шеберліктерін шыңдаған 20-дан аса қатысушы кім мақтаны анықтау үшін өзара бәсекеге түсті. Қысқа спорттық шара Ақжол демократиялық партиясының ұйымдастыруымен өткізілді. Аяқтарына шаңғы байлаған 20-дан аса қатысушы бақтарын сынады. Ауа-райының қолайлығына байланысты ашық аспан астында өткен шараға қатысуға ниет танытқандар қатары көп болғанымен, эпидемиологиялық жағдайға байланысты жас ерекшеліктеріне қарамастан 20 адамның қатысуына ғана рұқсат берілді. Шараның басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау. Қазір білесіздер, пандемия кезінде денсаулықтың қаншалықты маңызды екеніне халықтың көңілі жетті. Сондықтан Ақжол демократиялық партиясы тек қана бизнесті ғана қолдап қоятын емес, сонымен қатар салауатты өмір салтын насихаттап спортты да қолдайтынын осы шара арқылы дәлелдеді деп есептейміз. Белгіленген тәртіп бойынша жылдамдықты талап еткен сында қатысушылар 2 шақырым қашықтықта жарысты. Әсіресе қариялар өздеріне көңіл бөлінгеніне дән риза. Олар үшін басты жарыста орын алу емес, көңіл көтеріп табиғатқа етене жақындай түсу. Ал жастар болса, мұндай шаралар көптеп ұйымдастырылса дейді. Өзім жүзуден спорт кандидатымын, ал шаңғымен 5 жылдан бері шұғылданып келемін. Жарысқа қатысушыларға сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін. Ұйымдастырушылар қатысушылардың дайындығын жоғары бағалады. Шаңғышылардан ерлер арасында жүлделі орынды Радмир Ахметшин иеленсе, әйелдер арасында Мария Бравкова жеңісті қолдан бермеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК Ақ-Рейек телеарнасы. Тамақтан уланып қалмас үшін санитарлық дәрігерлер сақтық шараларын естен шығармауға шақырады. Мерекелік дастарханға деп әзірленген тағамдарды дайындау барысында жеке бастың гигиенасын сақтап, майонез қосылған тағамдарды бір күннен артық тоңазытқышта сақтамау керек. Және тез бұзылып улануға себеп болатын ет, балық пен түрлі тәттілерді сақтауда да ережелерді сақтанған абзал.
Тамақтан уланудың мөлшері мерекелік дастырханнан кейінгі. Үшінші тәулікте тамақтан уланудың мөлшері күрт өседі. Оған тоңазытқышта екі тәуліктен астам тұрып қалған мерекелік тағамдарының қалдықтары себеп болады. Тамақтан уланудың ең маңызды провокаторлары әдетте ет, балық тағамдары, сондай-ақ майонез қосылған салаттар. Батыс Қазақстан облысы жұқпалы аурулар ауруханасы республикалық халық қызым құрметі 2020 байқауының жеңімпазы атанды. Пандемиямен күрес бойынша медициналық ұйымдар арасында өткізілген республикалық байқауға еліміздің барлық аймағындағы медициналық ұйымдар қатысқан. Республика бойынша үздік жетіліктің қатарына енген медициналық мекеме бұл жылдығыны ұжымның індетті жеңу жолында жұмыла жұмсаған еңбегінің жемісі деп санайды. Нақтырақ айтқанда облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының ұжымы 3,2 миллион теңге көлеміндегі қаржылай қолдауға ие болып отыр. Аталмыш байқауды халық қайырымдылық қоры ұйымдастырған. Байқау жеңімпаздары дауыс беру арқылы іріктелген. Біз 3,2 миллион теңге көлемінде сыйлық ұтып алдық. Дауыс беру әділ және объективті өтті. Біз еңбегіміздің лайықты бағаланғанына өте қуаныштымыз. Бұл байқау тек медицина қызметкерлері мен кіші қызметкерлердің ғана емес. Сонымен қатар коронавирустық инфекция пандемиясы кезінде алдыңғы қатарда тұрған басқа да қызметкерлердің еңбегін бағалауға өте жақсы мүмкіндік жасады. Үздіктер анықталды. Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков 16 сала бойынша үздіктерді марапаттады. Өз саласы бойынша ең жақсы маман атанған әр саланың майталмандары жыл бойы қажырлық еңбек еткен жандар. Мамандық таңдау маңызды іс. Мамандықты дұрыс таңдау табысты өмірдің кілті. Ал сол таңдаған саланың үздігі болу сан жылдар бойы жасалған еңбектің жемісі. Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков 300 мыңнан астам тұрғыны бар шаһардың үздіктерін марапаттады. Атап айтқанда осы күні 16 сала бойынша өз ісінің шеберлері анықталды. Әрине 317 мың тұрғыны бар Орал қаласы үшін үздіктердің үздігін әр мамандық бойынша табу ол енді әрине қиын. Осы залда отырған үздіктердің де басқа үздіктер болуы да мүмкін. Бірақ номинация болғаннан кейін, байқау болғаннан кейін, сарапшылардың пікірі болғаннан кейін әрине бір адамды біз бір аталымға үздіктерді шығарып отырмыз. Бүгінгі таңда сол үздіктердің үздігі болып, Орал қаласының үздіктері болып, сіздер болып таңдалып отырсыздар. Сондықтан да осындай өз саламыздың, өз мамандықтарымыздың, өз кәсіптеріңіздің үздіктері болып аталымымен үлкен Салтанатты шарада шаһар басшысы үздік инвесторды, үздік әлеуметтік және медициналық қызметкерді марапаттады. Барлығы 16 сала бойынша мамандықтың шыңына шыға білген 16 қызметкерге алғыс хат табысталды. Бірі жас болса да 100-ден астам тұрғынды жұмыспен қамтып отырса, бірі бар өмірін құрылыс жұмыстарына арнаған. 24 жасында Алаш этнофольклорлық ансамблінің жетекшісі болып, 20-дан астам еңбегін шығарған авторлық шығармалары бар жанның бірі Таңатаров Данияр. Ол да бүгінгі шара барысында жылдың үздік мәдениет қызметкері атанды. Осы айтулы даталар 20 жылдың Абайдың 170 жылдығы, Алтын Орданың 750 жылдығы осындай шараларға өзіндік туындылар жазып, өзіндік ізденіп, Орал қаласынан басқа жерлерде өнер көрсетіп, осы айтулы шараларда үздік концерттер беріп, жемісті еңбек еткен болатын. 2020 жыл еріктілер жылы болды. Шараны ұйымдастырушылар үздік еріктіні анықтау қиын болды дейді. Айтуларынша пандемия кезінде талмай жұмыс жасаған волонтерлер жетерлік. Дегенмен үздік ерікті болып 18 жасар Жұмабай Айжан Ергенқызы тағайындалды. Мирман Нұрманұлы, Манарбек Көшалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Хрейкі телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден ТДК Хрейкі.кз сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК Хрейк телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Ауа райы демеушісі Шолхов кілемдер дүкені. Шолхов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7Г. Телефон нөмірі 8705-992-0207.
Ауарай демеушісі Шолхов Клемдер дүкені. Шолхов Клемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7Г. Телефон номері 8705 992 0207.